Армысыздар көрермен, Атырау арнасында Атырау Квест. Араға апта салып біз сіздермен қайта қауыштық. Бүгін екінші кезеңнің екінші ойыны. Біздер Шаймардан Сариев атындағы көркемсурет және қолданбалы сәндік өнер музейіндеміз. Бұнда түрлі Қазақстанға, Атырау облысымызға белгілі қылқалам шеберлері, қолөнер шеберлерінің туындыларымен танысатын болармыз. Бұл музей 1992 жылы 2 сәуірінде ашылып, 1999 жылы облыс әкімшілігінің ұйғаруымен және де сол жылы мұнай өнеркәсібінің 100 жылдығына орай халыққа тарту етіліп, әлі күнге дейін қызмет етіп келеді. Олай болса, бізді таң қалдырар, тамаша туындылармен таныстыратын ортада пікір сайысшылар Ғибрат командасы ортамызда. Ал енді команда сіздерді шын жүректен екінші кезеңге өтулеріңізбен құттықтаймын. Керемет. Енді сіздер 17 команданың ішінен 7 команда болып іріктелдіңіздер, соның бірі сіздер, яғни Ғибрат командасы. Ойынға дайындықтарыңыз қалай? Мықты, дайындығымыз өте жақсы. Осы ойын үшін біз жақсы нәтиже көрсетеміз деп ойлаймыз. Жалпы басқа алдыңғы бірінші кезеңде басқа командалардың ойындарын көріп, түйіп, мына жерден бұлай қате жүрмеу керек, мына жерде уақытты үнемді жасау керек деген ойлар болды ма? Қай жағынан көбінесе басшылық беріп отырсыздар? Жалпы уақытты үнемдеу екенін білеміз. Осы қателікті ендігі жібермеу, уақытты үнемдеп, және сұраққа логикалық жағынан дұрыс қарауды жөн көрдік. Керемет. Ал енді екінші кезең, бұл кезеңде барлығы қиындай түседі, күрделене түседі. Дайынсыздар ғой? Әдеттегідей өздеріңіздің ұрандарыңыз. Тәлім, өнеге, Ғибрат. Ал ендеше біз бастаймыз. Ал енді команда ойын шарты бұрынғыша сіздерге 20 минут және 8 сұрақ беріледі. Ал енді уақыт кетті, сұрақ сіздерге тапсырылады. Сұрақты оқып. Жүрегі жұмсақ, білген құл, шын дос таппай тыншымас. Пайда, мақтан бәрі тұл, доссыз ауыз тұшымас деген өлең жолдары ұлы ақынның достықты жыр еткен барлық өлеңдерінің кілті. Олай болса, осынау қасиетті ұғым бейнеленген картинаны тауып, авторын табыңыз. Жалпы осы аралап жүргенде мен достық деген керемет картинаны білген болатын. Ол осы залда. Біз көрейік, уақыттарыңыз кетіп жатыр, ал қараңыздар. Қазір бір мет, әне тұр, дәл әне. Осы картина сүйі достық картинасы. Авторы Дмитрий Романович. Дәл осы жауабы деп тұстыр ма? Иә, қазір көрейік. Дұрыс, керемет. Жазайық па? Жазыңыздар. Бірінші сұраққа жауап бердіңіздер. 20 минут уақыттарыңыз кетті. Енді уақытпен жұмыс жасаймыз. Бірінші сұрақтың жауабы. Яғни бұл сонымен қатар достық картинасы, иә? Иә, бұл картинаны өзіне қарасақ та көрініп тұр. Иә, жанр жазып кетуіңіз болады. Жылын, қандай кенеппен салынған, бояумен салынған, картинаның атауын. 1984 жылы кенеп және майлы бояу. Дұрыс. Біз әдейі осы квестке дайындалып, келіп, залды қарап, өзіміздің қызықтыратын картиналарды қарап, соның бірі достық картинасы болды. Өте сол ең оңай сұрақ болды. Ал келесі сұраққа көшейік. Осы картинадан 5 қадам алға жүріп, оңға бұрылыңыз, тағы да 20 қадам алға жүріңіз. Келесі залға өтеміз. Кеттік ал. Келесі залға өтейік, тапсырма сонда, екінші тапсырма. Мына жақта. Сіз бағанша тастып кеттік ал, кеттік ал. Екінші сұрақ оқи береміз. Осы картинадан 5 қадам алға жүрейік. 5 қадам алға жүріңіз, 2, 3, 4, 5. Тағы да 20 қадам алға жүріңіз. Оңға бұрылыңыз да, тағы да 20. Біз былай емес пе? Қараңыздар, ойланыңыздар. 5 қадам алға жүрдік, енді оңға бұрылыңыз. Жоқ, былай емес пе? Мына картинкада 5 сосын оңға бұрылыңыз, 20 қадам жүріңіз. Дұрыс па? Все, дұрыс, кеттік ал, кеттік ал. Жоқ, мұн жақта дейді. Мұна жақта ма? Ал кеттік, уақыттарымыз кетіп жатыр. Сұрақты оқи беріңіздер. Құрманғазы бабамыздың өнер туындысы негізінде
линогравюр әдісімен салынған картинаны табыңыз. Ал кетті екінші тапсырма. Линогравюра. Құрманғазы Әдісімен. бауымыздың өнер туындысы. Бірінші тапсырманы жақсы орындады команда, екінші тапсырма көшті. Міне таптым. Таптым дейді. Таптыңыздар? Бұл картина Ержанов ағам салған Сарыарқа картинасы, линогравюра 1968 жыл. Сөз үйресің. Жауабы Сарыарқа. Арасында не болады? Дефис болмай ма? Оны жазу қажет емес, дефисті Сарыарқа деп. Жалпы Сарыарқа қалай жазылады негізі? Дефиссіз ба, дефиспен ба? Ну, дефиссіз жазылады. Сарыарқа. Сарыарқа яғни ол бір қалаш. Қос сөз, е? Келе ме екен? Бірақ Құрманғазы екені көрініп тұр. Қос сөз, яғни бұл дефис жазылады, е? Иә. Сары, қараңыз кері. Линогравюра. Бұл сөзде. Кері оқыңызшы. Құрманғазы бабамыздың өнер туындысы негізінде линогравюра әдісімен салынған картинаны табыңыз. Атауы қандай? Атауы Сарыарқа. Давай тағы іздеп көрейік, болмаса осы вариантқа. Іздеп көрейік. Şimdi әріп келмей тұр ма? Иә, дефис, бұл жерде сұрақ дефис деп олыпты. Дефис болмауы мүмкін. Болмайды да. Сарыарқа деген Жоқ, көрмейсің Сарыарқа. көреміз. Мүмкін картинада қалай жазылып тұр ма? Мүмкін солай жазылып тұр. Тапсырма. Жоқ, егер қосылған қос сол жазылса, әрбіміз яғни артық шығып тұр ма, әлде жетпей қалып тұр ма? Артық болып, бұл картинадағы атау дефизінің арқасында артық болып тұр. Дефиссіз? Дефиссіз келіп тұр. Енді дұрыс қой. Онда дұрыс қой, енді қараңыздар. Өзіңіз айттыңыздар, екінші тапсырма. Стилистика салған. 1968 жылы Ержанов ағамызбен салынған. Ержан. Білгін келсе біздің жайды, содан сұра тек қана. Одан асқан жоқ шежіре, одан асқан жоқ дана. Ақиқатты айтқандардың бәрі осылай сорласын, деп бір қахан шанағына құйған оның қорғасын. Осы бір өлең жолдарына арқау болған жәдігер жеті рет бейнеленген өнер туындысын жәдігерді табын. Не ғой? Иә, есіңіз Ақсақ. Баласының өліп қалғанына қорғасын. Домбыраның шегіне қорғасын жайды ол дейді. Ей, не ғой? Қобыз емес пе? Тоқта, жоқ. Домбыраның. Ойланамыз, ойланамыз. Қараймыз. Еншілеріңізде 14 минут уақыт қалды. 6 минут. Сұрақ бізде білгін келсе біздің жайды. Одан асқан жоқтана бұл домбыраға қатысты. Домбыра өтті. Шешен ағаш. Келет осы шешен ағаш. Қорғасын мен. Иә, таптық. Шешен ағаш. Сонда бұның жауап шешен ағаш. Бұның авторы? Бұның авторы Қалиев. Атын білеміз ба? Атын өкінішке орай. Нұрсұлтан. Жеті рет бейнеленген. Ненің сұлбасы жеті рет бейнеленген сонда? Домбыра. Тауып көрейікші домбыра сұлбасы. Жеті рет бейнеленген. Атында жоқ. Міне керемет. Таптыңыздар? Дәл таптық. Төртінші сұраққа қиналмастан. Үшінші сұраққа қиналмастан жауап бердіңіздер. Нұрсұлтан Қалиев. Нұрсұлтан Қалиев. Ал енді келесі төртінші сұраққа. Дәліз бойының өнер ордасының атымен аттас аталатын экспозициялық залды тауып, атын атаңыз. Дәліз бойынан өнер ордасының атымен аттас аталатын экспозициялық. Аха, кеттік. Кеттік. Атығындай өнер бойымен. Өнер ордасының атымен аттас Өнер ордасы сол, жаңа Сарыев. Жоқ. Іздейміз. Міне
Шаймардан Сариев залы. Керемет. 4-ші сұраққа дәл дұрыс жауап бердіңіздер. Көрме залы. Аха, залы жазамыз. Жаздыңыз ба? Жаздық па? Бір-бірінің арқаларыңызға қойып жазуға да болады. Шаймардан Сариев. Көрме залы. 4-ші сұраққа жауап бердік. Еншімізде бізде қанша уақыт қалды екен? 12 минут уақыт қалды. Сіздер 5-ші сұраққа өз кезек беріп келе жатырмыз. Ең қиын болғаны зал табылмау шығар, бірақ онша ондай қиын болған жоқ. Ал кетіп 5-ші сұрақ. Қаншама қиындықтарға кезіксе де, мойымаған күрескер дарын иесі обадан қайтқан атасының жерленген жерін ешкім білмегендіктен басына белгі қоя алмаған Шаймардан Сариев қандай үлкен белгі қойған? Қаншама қиындықтарға кезіксе де, мойымаған күрескер дарын иесі обадан қайтқан атасының жерленген жерін ешкім білмегендіктен басына белгі қоя алмаған Шаймардан Сариев қандай үлкен белгі қойған? Міне, сұрақтар қиындай бастады сіздерге. Сұрақтамыз. Мен құрметті көрермендер, біздің қысайыштар командасы 4 сұрақтардан жауап беріп 5-ші сұраққа кедергі болып қалып отырып, күтіп отырып. Соны көреміз. Қандай екен? Бұл қандай екен сонда? Күнбатыс деген? Яғни бұл үлкен белгі қойған. Үлкен белгі қойған дейді. Оны суретпен бейнелеп тұр ма екен? Мүмкін сол үлкен белгі ретінде күнбатыс шығармасының мүсін. Мүмкін. Сондықтан онда жауап келіп әріптері. Көрейік, қарай. Еншілеріңізде әлі 10 минуттай уақыт бар. Күнбатыс. Не себептен күнбатыс? Не себептен күнбатыс? Күнбатыс дейді, яғни күннің суретін белгілеп күнді оны белгі етіп қоя ма? Себебі оның атасының қайтқан жерін ешкім білмеген. Сондықтан басына үлкен белгі ретінде күннің шығысы. Ол күнді, яғни балық жалпы халыққа ортақ қой. Күнде белгі етіп қоя алмайды ғой. Сонымен команда 5 сұрақтамыз. Сіздерге бір-ақ рет жеңілдік беріледі. Егер берейін десеңіз берейін. Жоқ, әлі де керек бізге десеңіз бермей қояйын жеңілдікті. Атасы жерленген жерін ешкім білмегендіктен басына құлпытас қоя алмаған Шаймардан қандай үлкен белгі қойған десеңші. Жоқ, жоғарында жазылған шығар. Қай жерде оқыпсың? Оқышын Сариев Шаймардан. Құлыптас қойған шығар. Құлпытас қойған. Құлыптас қойған. Ұлына жазған хатында айтылып тұр, Құлпытас. Құлыптас қойған. Бірақ біз дейтін ол негізінде логикалық сұрақ болды. Жеңіл негізінде былай айтқан ол белгілі зат құлыптас екен. Бірақ та бізге ол жеңіл болғасын ол үстінен өтіп кеттік та, ол мүмкін емес шығар ондай сұрақ келуі деп. Одан да күрделі заттарды іздеп кеттік. Сондықтан да біз оны құлыптас деп ойлаған жоқпыз. Соған көп кідірдік деп ойлаймыз. Көрсеткіш белгісі жоқ, есікке қарай өтіңіз. Көрсеткіш белгісі жоқ. Ал іздейміз. Тағы да бар. Сұрақ оқылайын. Ел ішінде Жәнібек ханның өзі салдырған әйгілі секер көлі туралы аңызды еске түсіріңіздер. Хан қызы 15 жасқа толған шағында өмірден өтеді. Қаралы хабарды естіген барса жұрт қайғы ұштады. Осы залдан хан қызының өліміне күңіреген тіршілік атауы бейнеленген картинаны атаңыз. Ал. Жоқ, жаңағы Осы Яғни бізде есік осы есік па?
Сонымен. Ал кері оқиықшы ал сұрақты. Сұраққа мән берейік. Сұрақтың артында жауап бар негізі. ел ішінде Жәнібек ханның өзі салдырған әйгілі секер көлі туралы аңызды еске түсіріңіздер. Хан қызы 15 жасқа толған шағында өмірден өтеді. Қаралы хабарды естіген барша жұрт қайғы ұштады. Осы залдан хан қызының өліміне күңіреген тіршілік атауы бейнеленген картинаны атаңыз. Бұл қай хан? Бұл халық қай хан? Жәнібек хан. Зал тапқан жоқпыз, көрсетістер ме? Залда шатасып тұрмыз. Залда шатастырдық. Еншімізде қанша уақыт қалды? 7 минут қалды. Бізде 7 минут уақыт қалды, команда. Іздейміз. Жәнібек ханның хан қызы 15 жасқа толған. Хан қызының өліміне күңіреген тіршілік атауы бейнеленген. Осы менің өзі көрсетіші. Бұнда қараңызшы, Атыраудың жалпы Атырауға байланысты суреттер, иә? Бұнда Жәнібек ханға тиісті суреттер бар ма, өзіңіз қараңыз? Жоқ, иә? Мүмкінші жоқ. Жоқ. Сіздерге жеңілдік берейін. Бұл картинадан көз жасын байқайсыз. Көз жасы күшті болды. Міне. Осы емес па? Жоқ, бір мен көрдім бағана. Көз жасын байқайсыз. Осы сарайшық аңызы. Сарайшық аңызы дұрыс. Тақырыбы. Уақыт бізде 5 минут қалды, иә? Нешінші жыл айтып жүрші? Қай жылы? 1999. Авторы? Жырғал. Балықтың жылап тұрғанын, яғни көз жасын шығып тұрғанын біз байқамас едік егер жаңа картинка бір қарап деп өтіп кеткеннен, яғни музейге келіп біз үңіліп, онда автор не айтқысы келген деген секілді, яғни жаңағы ханның өзінің қызының картинкасын салғанда қандай заттарға мән беру керек екенін соң дұрыстап қарауға үйрендік. Олай болса келесі. 1838 жылы шыққан Жұмыр қылыш күйінің авторының есімімен аталатын экспозициялық залды табыңыз. Зал дейді, ал кеттік. Жұмыр қылыш авторы кім? Жұмыр қылыш авторы кім? Сіздерге жеңілдік берілмейді. Жұмыр қылыш авторы кім? Жалпы қалай естеді сіздерге? Жұмыр қылыш деген ең бірінші еске түсетіні күйінің авторының есімімен аталатын экспозициялық Махамбет залы. Махамбет залы. Дұрыс, жұмыр қылыш деген күй, яғни Махамбет Өтемісұлының күйі. Махамбет залы. Жұмыр қылыш дегенге біз оны қарамай қалдық, дұрыс қарамай қалдық, қайда болуы мүмкін деген секілді. Және біз тек уақыт іздеумен кетті, яғни кабинетті, залды іздеумен кетті уақыт. 4 минут уақыт қалды. Махамбет Өтемісұлының ереуіл атқа ер салмай туындысынан үзінді жазылған жәдігер табыңыз. Ереуіл атқа ер салмай. Егеуін найза қолға алмай. Еш алмай. Ерлердің ісі. Бисәріп. 3 минут қалды. Команда. Мен соңғы сұрақ. Жәдігер. Жәдігер, енді қарапайым жәдігер ол. Зат па, немесе. Бисәріп. Команда 8-ші сұрақта, 7 сұраққа жауап берді. 8-ші сұрақ қалды. Ереуіл атқа ер салмай, егеуіл найза қолға алмай. Сұраққа келмен берейікші. Мен сіздерге көмек берейін. Егеуіл атқа ер салмай, егеуіл найза қолға алмай, еңкеу жер шалмай, ерлеріңсі бітірме.
қараңызшы, сұрақты қайтты оқишы. Ереуіл атқа ер салмай туысынан мен мынау істеймін, мынау ғой мен Найза. Найза, дұрыс. Найза. Неше бізде 1 минут уақыт қалды ма? 2013 жыл айттым. Біттік пе? Иә. 18:30 бітті. Солай ма? 18:30 ба? Дәл жауап бердіңіздер. Команда жарайсыздар. Жақсы. 8 сұрақтың 8-інде де дұрыс жауап бердіңіз ойлаймыз. Қазір тексереміз. Ең ұнаған сұрақ маған соңғы сұрақ ұнады. Елу атқа ер салмай, егілу найза қолға алмай, еңке жер салмай, ерлердің ісі бітер ма деген. Ол сұрақта біз дейтін көрмені аралап жүрдік те, найзаны байқамай қалыппыз. Бұрышта тұрған найзаны байқамағандықтан біз оны кішкене көп кідірдік. Сондықтан да ол сұрақ маған өте ұнады. Енді команда бірінші сұрақтан бастаған кезде Дмитрий Калачев деп береді. 1984 жыл Кенеп Майя деп. Бұл бірінші сұрақтың жауабы дұрыс. Екінші тапсырма Құрманғазы бабамыздың өнер туындысы негізінде линография әдісімен салынған картинаны табыңыз. Атауы қандай? Сарыарқа. Дұрыс. 1968. Дұрыс. Енді үшіншісі бізде сұрақ. Оқымай қояйын. Шешен ағаш Нұрсұлтан Қалиев мырзаның туындысы. Өте дұрыс. Төртінші сұрақ Қаймардан Сараев көрме залы. Дұрыс. Бесінші сұрақ Құлпытас. Және дұрыс. Алтыншы сұрақ алтыншы сұраққа өкінішке орай дұрыс емес десем өтірік болар. Дұрыс. Сарайшық аңызы. Жетінші сұрақ Махамбет залы. Дұрыс. Сегізінші сұрақ бұл найза. Сұрақтың барлығы да дұрыс. Жарайсыздар. Жалпы команда ойын өздеріңізде қалай өтті? Жақсы ма? Керемет өтті. Ойын андай төртінші измерениеде өткен сияқты бір бөлек атмосфера берді. Осы жастармен заманауи өзіміздің өнерімізбен біріктіретін керемет атмосфера болды. Өте қуаныштымын және. Қиын болды ма? Иә. Бұл ойыннан біздің түсінгеніміз тарихи жәдігерлерді көп оқуымыз керек екен әлі де. Тарихи жәдігер берілген бейнелерді, тарихты, яғни тарихты көп оқып, әлі де тарихты көп білуіміз керек екен. Тарихқа үңілу керек екен. Дұрыс, өте дұрыс. Енді сіздер екінші айналымға іріктеліп шыққан командасыздар. Міне бүгін екінші ойын түсіріп жатқан. Әлі 5 команда бар, олардың бақтары мен баптары уақыттары білмеймін. Бірақ сіздер бүгін керемет нәтиже көрсеттіңіздер. 8 сұрақтың 8-іне жауап бердіңіздер. Еншілеріңізде әлі 1 минут жарым артық қалды. Жарайсыздар. Олай болса, құрметті көрермен, бүгін жақсы ойын көрсеткен пікірсайысшылар Ғибрат командасы келесі аптада жүздескенше. Тағы да бізде іріктеуде өткен командалар бар. Солардың ойында тамашалаймыз. Олай болса, қош сау болыңыздар. Өнер музейіне өтірік айтпай қойып, біз музейге мүлде бармайды екенбіз. Бірақ осы бағдарламаның арқасында театрға осындай қолөнер музейлеріне келу керек екенін байқадық. Себебі Қазақстанның тарихы осы қолөнерлерде де жатыр екенінде жатырғаны немесе осы қолөнерден біршама тарих және жастар бізді осы қолөнермен тарихпен байланыстыратыны өте керемет әсер беретініне осы тарихпен байланыстырады ең бастысы осы. Мысалы біз дейтін алдыңғы ойында супермаркеттің ішіне жүргенде біз басында білген жоқпыз, осының ішіндегі сұрақтар қойылады, яғни тағам туралы сұрақ қойылады білген жоқпыз. Сөйтсек соның ішіндегі болды, ал бұл музейде де дәл осындай болды. Енді біздің осы алдағы уақытта біз дейтін осындай тағы бір осындайға келгенді ұнататын едік, яғни археологиялық жерлерге барғымыз келеді. Археологиялық жерлерде яғни қарастырып не табуға болады деген сияқты болады. Сондай жерлерге барғымыз келеді. Бізге ойын жалпы тарихты ұғынуды, тарихты түсінуді берді. Өйткені не үшін? Өйткені біз осы ойын ойнау арқылы өзіміздің тарихымыздың одан әрі біліп, одан әрі өзіміздің санамызды, тарихтағы санамызды жетілдірдік деп ойлаймыз. Сондықтан да бізге осы ойынды ойнауымыз бізге өте керемет болды. Олай болса, біз сіздерді бүгінгі кереметтей қылқалам шеберлерінің жыр жалқауларымен, қайда жыр жалқауларымен? Олай болса, таң қалдырала, ортада
пікірсайшылар клубының қызметкері. Мәсі қызметкер емес деген өзі пікір. Олай болса бізді таң қалдырар тамаша. Олай болса бізді таң қалдырар